ya aşbay. Kelmesi yapıldan kelmesi. Hakim için kaç adım bitti hakim için. İş kayıtsı gibi sağlık kundu. Ağız çat ya kağın sözünde. Ya ne sayın dedik beri kalır. Ha taslar taslar üstüne baldarı çıkıp oynayıp. Oynayıp. Ya. Kışkaca balar ne baldar kolaydan adadı. Ben haram oynayıp diyor. Sosun bak bile. Ne Svet tutursun bunu? Svet canbaydı ne Svet? Ben artık 12 bir gideyim. Ben toktu tursun bunu kovdum bunu gördüm. Mektepteki müzede tur bunu. Aşık şaşık zaten. Cegi baldır oynayıp hadi izgi. Son baldır düşüp, yerden düşkünün gün var koldan ama. Ben ben çasa görüp ben ver dedim. Şey diyeceğim. Bok. Hani tolt tren su diyeceğim tolt tren. Ben. Olsa karakter adam yok. Keşke iyi tek tek keşke. Ne? Niye bitirdin daha? Ben. Bu an değil. Kup. Şimdi gün başında var aslında. Үйдің ішіне дейтін шіліктің сасып тұр бірінші тәрізден деген. Отырғызбай? Отырғызбай, демалу деген не өзіме жоқ ашы. Сен төлемей қалып едің, мұнда ештеңе жасамаған қасын. Алтты банкомат жолды сот орында осы мен. Сот орында осы келді ақшам бәрін банкоматтан ұстап қалды демалдырмай. Соны бәрін жасап отырмын. Бәрі істеп отыр ғой, ақша сырлап бәрі. Жарыссыз келсе, жарыссыз келсе, спит халықтың ақша төлемей жатқандар да бар. Сотқа береді. Кері сотта алады ақшаның бәрі. Жұмысшылар бар ма сіздің қарамағыңызда? Бар, базасы бар, екі пенсионер кісі бар. Жертөлелер қазір оны тазартып жатсыздар ма? Тазартамыз, құлық тазартамыз өзі. Бүкіл қазір 17 үйдікі бәрі таза тұр ма не? Жоқ, подвал ма? Иә. Подвал астыр көбі қимақ қой қазір. Су азғанда тамақтан жоғары су бар, астың бәрі қимақ қой. Иә, иә. Бес жылдан бері оны істей алмайды. Оған ештеңе істей алмай жатсыздар. Жоқ, оны істей алмайды. Қимақ, қимақ жатқан. Әйел жасықсаң ертең өзіңді бірінші қатарға дүлеп отырып барасың қалай бұның бәрін айта берсең тағы болмайды ғой айта беру керек болмайды ма айта беру керек тұрған тоқтап тұрып анау балдар деген мектептің несі қалдында көшедегі светің анау жанбайды кеше келіп тағып кетті балдар сыртындағы фонарын келіп жұмайды ішіндегі лампочкасын алып тұрады да кетіп қалады міне енді алды соның бәрін айта берсең сымба дүгендей болып көресің мына пик деген рүстем пиктінде қазір 12 да 15 үй бар 15 көп қабатты үй бар тариф 9 теңге 92 тиын мына қазір облысты есептеп қарасақ ең төмен тариф мақат ауданында екен 9 теңге дейтін қазір мысалы ақша емес қой мысалы сонда бір пәтерден айына 400 теңге ма сондай шығады екен 400-500 теңге мысалы жиналған кезде ақша жетпейді қаражат жетпейді қанша қазір мысалы бір лампочканы алған өзінде лампочканың қазір 100 теңге тұрады мысалы қанша лампочка салу керек қанша тоқ желісін ауыстыру керек мысалы подъездегі подвалды айтпағанда құрал саймандарын алу айтпағанда көптеген қаражат шығын шығады сондықтан қазір бұл мүмкіншілік болмай жатыр